Үйдің бағасы неге қатысты қалыптасады? Неге байланысты? Риэлторға жүгінудің қажеттілігі қандай? Осы және өзге де өзекті сұрақтардың жауабын біз қазір студиямызға келген қонағымыздан білеміз. Жадыра Әлімбаева, келсеңіз жылжымайтын мүлік бойынша маман, риэлтор. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң, жағымсыздар, қазақ елі. Ал енді қазір қазақ еліне айтыңыз. Иә, енді дамыған елдерде біз білеміз, риэлторлардың бағасы жұмысына, өзінің жұмысына сай болып келеді. Енді олар пәтерлерді тек қана көрсетіп қоймай, оның құжаттарын барлығын рәсімдеп, керек болса салығына да көмектесіп жатады. Енді біздің еліміздегі риэлторлар, яғни өзіңіз, қандай қызметтер үшін тағы да жалақы аласыз? Я негізі қазіргі таңда мен айтқым келеді, біздің нарықта да риэлторлық, негізі риэлторлардың қызметіне сол кіреді. Ол біріншіден тапсырыс берген клиенттің толықтай қауіпсіз, өзінің талаптарына сай пәтерін тауып алуға сатып алушы болса, сататын адамдар болса да жаңағы заңды түрде қауіпсіз мәміленің толықтай заңды қауіпсіз болғанына және екі жаққа да тиімді болғанына сондай көмек келтіру керек. Қазіргі таңда бірақ біздің елде өкінішке орай арнайы нормалар бекітілген сертификациядан өткізу стандарттар деген жоқ. Сол себепті өкініштісі бұл нарыққа риэлторлардың нарығына кіру ашық әр адам. Оңай. Кез келген адам өзі риэлтор дей салуы мүмкін. Иә, келіп мен жұмыс жасағым келеді деп бір Астананың өзінде 1200 риэлторлық агенттік бар. Ұсақ түйек. Енді ірі деп айтатындары ол санаулы ғана. 1200 агенттік, оның кез келген кеше дәрігер болып жүрген адам барып, бүгін мысалы мен риэлтор болам деп, 2-3 күн ол жерде тағы да ірі компанияларда жағы оқу жүргізеді алдын ала, бір апта көлемінде үйретеді, әр қарай әр команданың өзінің басшысы болады, жетекшісі, штаттық түрде заңгерлері, нотаристар болады, ал ұсақ агентстваларда ондай көмекте қолдау болмауы деген сияқты аяқ астынан өзін риэлтор деп айта салу. Иә, сол себепті өкінішке орай, иә, жақсы маман риэлторды тапсаңыз, әрине ол жерде толық мәмілеге жетекшілік жүргізеді, ипотека жайынан да, мәмілені жалпы рәсімдеу жағынан да. Біз енді қазіргі көптеген елордалық, алматылық тұрғындар қалай дейді, білетін мәселе пәтер қымбатшылығы, жалдап тұру қымбатшылығы неліктен, неге байланысты, осы сұрақты біз қала тұрғындарына қойып көрдік, тыңдайық бірге, одан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Студенттерге жатақхана болмай жатыр ғой. Қазір карантин жағдайы бойынша оларға жатақхана тұруға запрет берді. Сол үшін олар қазір өздері пәтер жалдап тұру керек болып отыр. Бағасы өте жоғары. Баға қымбат, ылғи да қымбат астанада баға. Квартира жалдап тұратын кісілер не, сол квартираны жөндеп ұстамайды, дұрыстап. Ішіндегі нелерін, мүліктерін бәрін бұзып, сондай жағдайлар болады. Сондықтан шығады, енді балалармен алғылары келмейтін. Иә, пәтер жалдап тұрамын қазір. Бағалар қымбат па? Бағалар орта, қымбат емес. Одна комнаталар 100 мың ұяқ болғанда. Оларға берілмейді, оларға 100 пәтердің біреуі беріледі. Қазір біз уақытша пәтер жалдап отырмыз. Балалар болса болды бізге. Жоқ, бірден айтты, балалармен қабылдамаймыз деп. Балалар абойды жыртады, лас қылдыртады деп, келіспейді көбінесе. Қымбат, конечно, пәтерлер. Менің таныс адамдарым солай айтып жатыр. Требование конкретное, там нужно такие-такие-такие деп айтып жатыр. Астанада өте қымбат. Мен кәдімгі ашып айтамын, менде 5 бала бар, аласпа десе көбісі қашады, алмайды. Жадыра ханым, естідіңіз. Енді осы пәтер қымбатшылығы неге байланысты? Және де бұны бір қадағалайтын реттеуші бір мемлекет тарапынан бір орган қандай да бір, біз мысалға өзіңіз көріп отырсыз, әлеуметтік желіде көрген боларсыз, Алматыға, Нұрсұлтанға оқуға келген балалар пәтер бағасы шарықтап кетті деп шағымданады, шағым оның еш жерге барып жетпейді. Қайда жету керек, кім көмектесе алады осы мәселеде? Енді бүгінгі таңда
жалға беру жөнінде сұрақ бойынша айтатын болсақ, өкінішке орай жалға беруші адам өзі қояды, өзі бағаны, өз талаптарын, өз бағасын өзі ұсынады. Жалпы нарықта бағаны реттейтін ол сұранысқа да байланысты тікелей. Көріп отырсыздар, жатақханаларда орын жоқ. Студенттер бүкіл Қазақстаннан жиналады Астанаға. Сол үшін қыркүйек кезінде сондай жалға беру жаңағы пәтерлер азаяды, бағаларын көтере бастайды, себебі сұраныс болып тұр. Көп адамдар, мысалы, жаңағы отбасылар болатын болса, жұмыс орнына жақынырақ, немесе мектепке жақынырақ алғысы келеді. Мектептің жандарында әсіресе квартиралар жалға берілетін аз болып келеді. Сол себепті жалға беретін адам ол көбірек өтеді деген бағасын қоя береді. Бұл мәселені қазір реттейтін, ондай шағымданатын әзірге орган жоқ. Енді жалға берілу туралы ғана мәселе емес, сатып алған кезде де үйлердің бағасы соншалықты қымбат болып жатты. Ол не нәрсеге байланысты? Үйдің бағасы енді биыл әсіресе қатты шарықтады десек болады. Бұл жерде бірнеше факторлар әсер етті. Ең біріншіден құрылыс заттарының қымбаттауы. Құрылыс заттарының қымбаттауы бірінші нарықтағы бағалардың, пәтерлердің бағаларының күрт өсуіне әлдеқайда 40%-ға дейін, мысалы, құрылыс заттары, шикізаттары қымбаттаған. Ол шикізаттар құрылыс компанияларының 50-60% шығыстарының бөлігін құрайды. Сол себепті биыл өте үлкен әсерін тегізген осы құрылыс заттарының қымбаттауы. Мысалы, металл шикізаттар 2 есеге дейін бағасы көтерілген. Екіншіден, енді сәлде болса әсерін тегізді деп мойындау керек, биыл өздеріңіз білесіздер, мемлекет тарапынан зейнетақы қорындағы салымшылардың тиесілі бөлігін алып, пәтер алуға рұқсат берілді. Сол да сұранысты көбейтті нарықта. Және бұлтырғы карантинге байланысты жаңағы жинақталған сұраныс, ол да тағы бар. Соның барлығы келіп, бұл осындай күрт өсуіне соншалықты әсерлі өсуіне әкелді десек. Алға болжамыңыз қандай, кәсіби маман ретінде? Жалпы нарықта үйдің бағасы төмендемейді. Астана, осы Нұрсұлтан қаласы Астана болғалы статистиканы қарасаңыздар, теңгемен ешқандай төмендеу болмаған. Жақсы нәрсе күтпеңдер дейсіз ғой қысқасы. Енді осыншалықты өсу болмаса да, аздаған өсу, енді кемі болмайды деп солай сенімен. Енді бізге тағы өзекті осы мәселе бойынша, біз көрермендер арасында кішігірім интерактив өткіздік, сондағы өзекті ең көп келіп түскен сұрақтардың бірі келесі дейді. Қазір пәтер алушы, сатушылар қандай, жалпы тұтынушының мінезінде бір өзгешелік бар ма? Кірпияз, ұрысқақ деген сияқты, асығыс, байсалды деген сияқты. Енді ол, мен ойым, әр адам жағдайына байланысты, әр адамның болмысына байланысты. Мысалы, асығыс адамдар сондай қажеттілікпен қазір алу керек деген қиналып жүрген адамдар, олар әрине енді стресс тәжіреді, көңіл күйлері енді төменірек болады десек болады. Ал егер асықпай инвестиция ретінде қарастырып, артық ақшасы бар адамдар, ол адамдар енді жаңағы сабырлы. Енді ең қалай дейді, қорытынды сұрақ, пәтер іздегенде, сатып алуға болсын, жалға алуға болсын, риэлтормен кездескенде оның алаяқ емес екенін қалай білуге болады? Ең бірінші нәрсені біз тұтынушы ретінде не сұрауымыз керек, не талап етуіміз керек? Жалпы риэлторларға жүгінудің артықшылығы осы жерде десек те болады. Жалпы бізде және де Астана ғой, Астана болғасын бүкіл Қазақстаннан жаңағы инвестиция ретінде балаларына алып беру мақсатында көп деген басқа қалалардан да адамдар келіп үй пәтер іздейді. Қалада мысалы 700 тұрғын үй кешені бар, одан бөлек аты жоқ қаншама үйлер бар. Соның барлығын таңдап, жақсы сапалы, өзіне тиімдісін таңдаумен қоса, біз жаңағы айтқандай заңды түрде қауіпсіздікті де қамтамасыз етеміз. Ол біріншіден сатып тұрған, келіп тұрған адамның, сізбен сөйлесіп тұрған адамның шын мәнінде осы пәтердің қожайыны екеніне көз жеткізу керек. Ол, яғни, құжаттардың түп нұсқаларын сұрайсыз, жеке куәлігін міндетті түрде идентификация дейміз ғой. Қазір енді карантин кезінде шыны керек осындай алаяқтықтар көбейді. Себебі маскамен жүрген адам 80% түрін анықтау қиын.
сол себепті мұқият болып, идентификациядан сұрап, ұялмай маскыңыз шешіңіз деп, документтермен тексеріп, құжаттарын барлығын қарау керек. Жақсы, Жадыра ханым, сізге көп рахмет, уақыт тауып келгеніңізге, күніңіз сәтті болсын.